Жапонияда Mitsubishi Materials компаниясының химиялық зауытында жойқын жарылыс болып, соңы өртке ұласты. Салдарынан 5 адам мерт болып, тағы 12-сі түрлі жарақат алған. Алдын ала ақпарат бойынша төтенше жағдайға жылу алмастырғыш құрылғыны жөндеп жатқанда сутегінің жайылып кетуі себеп болған. Жергілікті ақпарат көздерінің мәлімдеуінше алапат өрт ауыздықталған. Қазір апат орнында құтқарушылар қызмет етуде. Оқыс оқиғаға орай тергеу жүріп жатыр.